Елорда күніне орай Түрксіб ауданда жаңа отбасылық дәрігерлік амбулатория өз жұмысын бастады. Нөмірі 32-ші емхананың бөлімшесі ретінде қызмет ететін бұл мекеме Алтай 1, Алтай 2 және әуежай маңында тұратын тұрғындар үшін жұмыс істейді. Алматы тұрғындар үшін жайлы қала концепциясына сәйкес барлық әлеуметтік нысандар алматылықтарға қол жетімді болу керек. Бұл емдеу мекемесінің тағы бір ерекшелігі бар. Бұрынғы 4-ші балалар емханасы болғандықтан осы салада қызмет ететін мамандар қалған. Сол дәрігерлер енді жаңа орталықта балаларды қарайтын болады. Қосымша жұмыс орындары да ашылады. Бұл жерде жаңағы қазіргі заманға сай жаңа оборудованиялар бар. Ол жаңағы УЗИ ЭКГ датчигі мен лор комбайн, хирургиялық жаңағы заманға сай кабинеттер. Бұл жерде жаңа 4 отбасылық учаскелік дәрігер болады, және 6 балаларға арналған учаскелік дәрігерлер болады. Бұл жерде жаңағы экстренный помощь, экстренный көмек керек науқастарға арналған кабинет болады, және тұзды шахта кабинеті бар. 11 мың адамды қамти алатын емханада барлығы халықаралық талаптарға сай етіп жасалған. Соңғы үлгідегі заманауи медициналық құралдар, жайлы бөлмелер мен балалар ойнайтын бөлме де бар. Алғашқы мемлекеттік емдеу мекемесі ретінде мұнда эпилепсия ауруын анықтап емдейтін құрал сатып алынған. Хирургиялық шұғыл көмек көрсету бөлмелері қарастырылған. Ал мекеме қызметкерлері біліктіліктерін арттырып, ағылшын тілін үйренуде. Учаскелік дәрігерлер науқасқа тез жету үшін велосипедпен қамтамасыз етіліп жатыр. Я безмерно счастлива. Мен осында есепте тұрғаныма өте қуаныштымын. Дәрігерлердің барлығы жылы қарсы алады. Ал ол біз секілді егде жастағы адамдарға дәрден артық көмектеседі. Жұмысын бастаған жаңа ғимараттың арқасында науқастар саны азаяды деп сенемін. Әкімдік пен емхана басшылығына алғыс білдіремін.